Өткен іс ойға күңгірт көзге таңық, көрмесе де білгінге бәрі қанық. 1722 жыл қазақтың сыр бойында жүрген анық. Әнет бабаң арғынның ел ағасы, әрі би, әрі молла ғұламасы. Орта жүзге үлгі айтқан әділекен, сол кезде 95-ке келген жасы. Кішік деген бабаңның өз атасы. Мәмбетей ол кішіктің бір ағасы. Мәмбет сопы кішіктің шешесі бір, қатаған Тұрсын ханның ханышасы. Біздің 7-ші атамыз Әйтек деген, бабаңның бір туысқан інісі екен. Әйтектің бәйбішеден жалғызы Олжай, тоқалынан байбөрі Қалқаман мен. Бәкең деп атап кеткен байбөріні, бұл сөзім ертек емес сөздің шыны. Бір қыз үшін Қалқаман елден кеткен, соның жайын айтайын тыңдамыны. Мәмбетей өсіп өнді бара-бара, сол таптан бір бай шықты жеке дара. Сол байдың 15 жасар қызы Мамыр, әрі сұлу, әрі есті еркек шора. Онан басқа бала жоқ әлгі байда, оны қыз деп еш адам айту қайда. Байдың көңілі жабырқап қалама деп, жұрт жүрді құда болам дей алмайда. Қалқаман қыз айттырмай жүреді екен, Мамырды жас күнінен біледі екен. Асықтығын айта алмай іштен жанып, құрбымыз деп құр ойнап күледі екен. Мамыр жылқы бағады күндіз барып, тымақ киіп қолына құрық алып. Қалқаман Мамыр менен малда жүріп, біраз сөз сөйлесіпті кез боп қалып. Жігіт сонда қызға өзін сүйдірмекке, асық болса оны да күйдірмекке. Жұмбақ мысал сықылды бір сөз айтты, көңіліндегі мақсұтын түйдірмекке. Ей Мамыр, адамды Алла жаратыпты, хауананы адамға қаратыпты. Бірін еркек, біреуін әйел қылып, екеуінен көп жанды таратыпты. Құдай неге қылмаған адамды тақ, балаларын өзінен өстіріп ақ. Хауананы жаратуда мақсұты не? Сол арасын білуге ақылым шақ. Ей Қалқаман, тегі жоқ Құдай жалғыз, мұқтаж емес жолдасқа тіптармансыз. Адамзатқа көмексіз махаббатсыз, өмір қызық дегенді естен қалғыз. Жоқ болса махаббатты бір сүйгенің, ойлашы керегіне дүниенің. Сүйсін жолдас болсын деп жаратты Алла, бұл туралы білгенім осы менің. Тауып айттың Мамыржан ұқтым жайын, сөйтсе дағы тағы бір сөзім дайын. Махаббатты жарым жоқ жәрдемім жоқ, өлейін бе қайтейін кімге айтайын. Қалқаманның мақсатын Мамыр білді, аз ойланып үндемей сабыр қылды. Жылы жүрек өзіне жартапқандай, тыншымады, тулады, жүз құбылды. Қызарды бір, ағарды байдың қызы, бетке шықпай тұрама жүрек ізі. Іші ыстық сыртты дене суық тартып, салқын термен мөлдіреп нұрлы жүзі. Аздан соң Мамыр айтты, ей Қалқаман, байқадым сөз аяғы бізге таман. Қазір жауап берерлік уақытым емес, сөйтсе де үмітім үзіп өлмек шаман. Соны айтып амандасып Мамыр кетті, күн сайын Қалқаманнан сабыр кетті. Мамыр бүгін қыздарша кейінді деп, Қалқаманға бір күні хабар жетті. Қуанды атқан оғым тиді ме деп, мен үшін қыз киімін кейді ме деп. Қауіп шіркін тағыда ойлатады,
менен басқа біреуді сүйді ме деп. Ол кезде жерге талас қазақ қалмақ, атысып ауыл шауып жылқын алмақ. Бір соғыста қалмақты қазақ жеңіп, тобықтының бәрі де тойға бармақ. Той қылған орта жүзде Сәмеке хан, жиылды той болған соң бір талай жан. Бай байбеше үлкендер сонда кетіп, жас жігіт қыз келіншек үйде қалған. Қазақта бастан деген бір ырым бар, мал сойып жастар ойнап бір жиылар. Қалқаман бастан қыл деп қызға келді, азар болса бір тоқты шығын шығар. Сой қызды мамыр сонда тоқтына кеп, ойнады қыз бозбала етінен жеп. Оңашада қалқаман мамыр қызға, ымдады бір жауабың болмай ма деп. Айтса да қыздан жауап үміт етіп, естіпеген кісі боп қалды кетіп. Сүйтсе дағы сондағы айтқан сөзі, еш адамға елеусіз өлеңдетіп. Ауылымның күн батысы қалың қамыс, бірсі күннен арғы күн болады алыс. Жас кісіде бар болса жігер намыс, болып кетіп жүрмесін жатпен таныс. Солайша жауап берді қалқаманға, бұл сөзі байқалмады басқа жанға. Бірсі күні қамыстан жолықпасаң, мен саған жоқ дейді ғой байқағанға. Қалқаман ойымен шешті қыздың сөзін, таптым деп шешуінің анық көзін. Бірсі күні күн бата сол қамысқа, келіп кірді сол ғой деп айтқан кезін. Ел жата қызда келді шоқ қамысқа, қалқаман айтты сонда көз танысқа. Бүгін кешке осынан жолықпасаң, кетемін деп неге айттың тіп талысқа. Ей қалқаман аңғалсың, аңқылдаған, бір жолата келген жоқ мамыр саған. Тағдыр бізді қоспады айып етпе, ертең құда түседі біреу маған. Кеше білдім төбемнен ұрғандығын, құдалықтың даптайын тұрғандығын. Бірсі күннен кешіксең жауап жоқ деп, сол еді сөз ишарат қылғандығым. Әке берсе қыз болмас кімге қатын, қайтейін сендәғ еді махабатым. Еркекше киімімнен ұялам деп, уақыт өтті сол болды қатты оғатым. Алдыңа кешу сұрай келіп тұрмын, көзге тірі болсам да өліп тұрмын. Қалқаман осы саған қоштасқаным, денемдемес жанымды беріп тұрмын. Ей мамыр, бұл іс оңай алдамасаң, зорлық жоқ өзің сүйіп таңдамасаң. Ер жеткен қыз еркімен ерге тиер, молдалардан естім әлде қашан. Мамырау, мені сүйсең кетпе жатқа, құдайға хақ ісім жөн шариғатқа. Басы бабаң аяғы шала молда, бәріне анық оқыған жамағатқа. Қалқаман рас болса айтқан сөзің, сен үшін келіп тұрмын көрді көзің. Сүйген жарым сүйенген жаным сенсің, не қылсаң да біле бер мейлі өзің. Олай болса кетейін қазыр алып, тұрсақ жазым болармыз қапы қалып. Азар болса мал алар адам алмас, тобықтыны жиярмын бара салып. Қыз алған жоқ жақыннан тобықты әзір, өлтірем деп жүрмесін бізді қазір. Өзімді аяп тұрғам жоқ сізді аяймын, сен сау болсаң болар ем мен ақ нәзір. Мамырау, айтып тұрсың әлденені, шариғат қоса деген немерені. Қайғы ойлап жаман ырым айта берме, алаңсыз сүйген болсаң анық мені. Мамыр айтты, мен сенсіз тірі тұрман,
Üş qayırdım sözündü men tan turğan. Bir Xudayğa sıyınıp alda jönel, jolında ölsem razımın janım qurban. Aldandırdım men sizdi sözbenin qur. Tawekellep Allah'a tez jıldam jür. Zaman qanday bolar dep dayındab em. Boz jorğa atım beldeude ertteuli tur. Mindi de iki qaşıq ketip qaldı. Awılğa bir saatta jetip bardı. Ne de bolsa qıldım dep bir jımıstı. Bara sala oljayğa kisi saldı. Oljay bardı babaŋa tün içinde. Kısılşandık bar edi jürüsünde. Babaŋ basın köterip oljayğa aittı. Nege geldin, asıkkan jımısın ne? Kalkaman kaşıp geldi mamırdalıp. Kapı bolduk özgemiz bilmey kalıp. Alış yerge ketsin be toktasın ba. Aqıl sıray kelibem sizge salıp. Babaŋ mını istip kayıq jedi. Bir jaman tüs körübem bugün dedi. Bitimsiz iskiz bolıp kalar meken. Kukenay'dın münezi katan edi. Kukenay, Mämbetey'dın bastaushısı. Özi batır münezi katı kisi. Sol kisinin aldınan tarauşı edi. Babaŋdan son bol eldin köp jımısı. Babaŋ aittı. Ket almas bir jas bala. Tobıktığa xabar kıl bara sala. Bolarıs bolğan şıxar maldayama. Öz oŋdasın aqırın haqtağala. Tobıktı kanjığalı bəsentiyin. Atıgay karaul men bəri jiyin. Baban xabar aytkan son el jiyildi. Sütse de söz ayağı boldı qiyin. Mämbetey jatıp aldı ırık bermey. Kalın mal bit degen sözge gönbey. Kalkaman men mamırdı öltirmese, ketemiz de babaŋdı tipti görmey. Babaŋ aittı, öltirer jımıs emes, taspen atıp öltirmek bolıs emes. Bireudin nekelisin buzbağan son, kanına ortak bolu dırıs emes. Kukenay tağı könbey jatıp aldı, bitim bolmay neşe kün jurt sandaldı. Kalkaman men mamırdı dauınday dep, maqal bolıp bul ölge sonan kaldı. Bitim bolmay sozıldı söz ayağı, belgisiz kimnin soru, kimnin bağı. Bir künü törkünne amandasa, mamır keldi tağdır oy ol bayağı. Kukenay bitpey jürgen sözdü uzaytıp, sol künü kelgen eken aŋnan kaytıp, anau bir top jayau kim dep sorasa, ol mamır dep bir koyşı koygan aytıp. Esti sala sadağının kolun aldı, mamırdan aulaq jür dep ayğay saldı. Uyalmay jüzü karanın jürgenin dep, ayamay dəl jürekten atıp kaldı. Bükşiyip iman aytıp, kanıga aşıp, kol tığının kolu menen tırdı basıp. Beşara break ağız tilge geldi, özün atkan kısımen arızdasıp. Kukenay, karğa maymın sözüme bak, isim jön bir Xudayğa köngülüm haq. Moynına menin kanım halal bolsın, bolma endi kalkamanın kanına ortak. Keşikpey men ölemin sen tirisin, isemes Xuday keşer kılganısın. Öltirtpe tilegim sol kalkamandı, barasın tanır aldına bilemisin. Екі қан ауыр болар бір өзіңе, сүйсінбе бұл рахымсыз мінезіңе. Айырған екі асықты оңа мекен, деп тұрсын алғыс айтар кім өзіңе. Тілегім келді орнына арманым жоқ, артында қалқаманның қалғаным жоқ. Мені сен өлтіргенмен жасармайсың, сүйткенмен жас жанымды алғаның жоқ. Kalkaman aman bol dep közün aştı.
Алла деп алақан мен бетін басты. Қоштасып қасындағы қатындарға, опасыз бұл жалғанға амандасты. Көкенай жиды барып мәмбетейді, өлтірдім тентегімді өзім дейді. Бабаңа кісі салды дамыл бермей, ол неге қалқаманды өлтірмейді. Жақыным қызым далды ұнамаймын, қорлыққа тартып алған шыдамаймын. Егерде қалқаманды тірі қойса, ел болып кішікпенен бас құрамаймын. Валлахи, біз кетеміз қазір ауып, менен басқа туысқан алсын тауып. Бұл хабар тобықтыға жеткеннен соң, сөзінен елдің бәрі қылды қауып. Бабаң айтты, ел бітпес оны менен, жүрелік шариғаттың жолы менен. Бір еркек бір қатынның құнын алсын, мәмбетей разы болсын соны менен. Көнбеді мәмбетейлер оған тағы, ауамыз біз болсақ деп қорғылмағы. Әнет бабаң әділет қылмаған соң, көз көрмеске жат болып кеттік тағы. Көп берген түкке тұрмай қалыңмалы, ем болмады жалынып айтқан жалы. Тобықты осы сөзге қақ бүлініп, болысы мәмбетейге қан жығалы. Ей баба, тәңірге аян адалысың, сөйтсе де ел бүлінер бір бала үшін. Болған соң қазақта жау, қалмақта жау, бұл елдің обалына қалмаймысың. Болсын да мәмбетейдің бір айтқаны, еркек тоқты құрбандық деген кәні. Қалқаман тобықты үшін жанды қиса, кетпейме шахит болып оның жаны. Сол сөзге аударылды жұрттың бәрі, не қылсын көп наданға жалғыз кәрі. Кеселі көпке болып жүрмегей деп, бабаңның шын кейген шықты зары. Салған соң өңкей надан көптік күшке, қалыпты қайран бабам қиынске. Бір Алла өзің аян жүрегім деп, байлапты өлтірмекке ертен түсте. Бабаңның нұр жүрегі болды мұздай, жазасыз жасқа ешкімнің қаны қызбай. Мысалы көз алдында тұрған жоқ па, қойдыңдар абайға да не қылғызбай. Аллаға бабаң сонда сиыныпты, аққан тер нұр жүзіне құйылыпты. Қалқаман жүйрік атпен шауып өтсін, Көкенай сондатсын деп бұйырыпты. Өлтірсе оғы тейсе өз айтқан жол, аман кетсе түкте жоқ бітімі сол. Мәмбетей шуылдапты разымыз деп, осыған тамам арғын басыпты қол. Көкенай құлдық деді бұл билікке, мәмбетей шығып тұрды бір бейікке. Мінгізді қалқаманды алып келіп, дей тұғын арда күрең бір жүйрікке. Төгілді көзден жасы көрген жанның, шолағын қарай көр деп бұл жалғанның. Жиылған көп қауымға қарап тұрып, қоштасқан сөзі мынау қалқаманның. Ей жұртым, мен өлемін, сендер қалдың, орнына бауыздадың айтқан малдың. Өз бауырын оққа байлап өлтіртті деп, қалдыңдар обалына мына шалдың. Назасы нақақ жастың қате кетпес, деймісің қалмақ сені тентіретпес. Мамырдан қалған жанның керегіне, ісіма қосыларымын еш нәрсе етпес. Белгілі мамырдан соң көп жүрмесім, тұз дәмім орта жүздің жеп жүрмесін. Жалғызақ тобықтының дұспандары, рахымсыз, бауырсыз елдеп жүрмесін. Қош баба, бата бер деп тұра келді, ағудай сақтай көр деп бата берді. Жөнелді күрең атпен сырылдатып, ажалға көпе көрнеу байлап белді.
Көкенай садақ тартты дүрілдетіп, қақ жарды ердің қасын оғы жетіп. Әйтеуір ұлы дене аман қалды, оң жақта қара саннан өтіп кетіп. Атының жалын құшып жүріп кетті, басына бір төбенің барып жетті. Бір жеңін көйлегінің жыртып алып, аузына жарасының таңу етті. At koydu, aqdaylap köp bozbala. Ajaldan qaqtı qoy dep haqtağala. Toy qılıp at şaptırıp oynaymız dep jabıldı üyge jür dep bara sala. Qalqaman aytdı. Toqta qurbularım. Joqqa esep osı künde menin barım. Ayamay elim oqqa baylagan son keterme ölgenimşe oydan zarım. Ел қылып тобықтыны тұра алмаймын, ешкіммен ойнап күліп жүре алмаймын. Өлерде аямады қайда яйды, сендерге енді мойын бұра алмаймын. Соны айтып қамшы басты күрең атқа, қоса деп жеткізбепті жамағатқа. Ұлы жүз Еділбайда нағашысы жөнелді соған қарай Бұқар жақ. Қалқаман сол кеткеннен кетіп қалды. Халқына әнет бабан хабар салды. Жас шыға халқаманды іздейміз деп, тобықты ат жаратып дайындалды. 1723 жыл қазақ қалмақ атысқан мұны да біл. Қалмақтың бастаушысы Суан Рабдан, өзі батыр соғысқа тымайлашыл. Шеп құрып соғысып қазақ қалмақ, қорқаққа оңай емес шепке бармақ. Бабаңның бес баласы садақ қашып, бұл соғыста қазаққа түсті салмақ. Қазақты ол ұрыста қалмақ алды, үш есенің екеуін қырып салды. Жеңілген соң тұра алмай сыр бойында, арқаға қазық ауып кетіп қалды. Осы жол бір қазаққа белгілі жол. Ақтабан шұбырынды дегенің сол. Жаяу жүріп табаны аппақ болып, қорлық көріп қазақтың шұбырған ол. Сол себептен қалқаман қалды ізделмей. Іздемейін деген жоқ шама келмей. Ол түгіл әнет бабан көшкер алмай, тірідей дөң басында қалған өлмей. Тұқым бар қалқаманнан осы күнде, шын болса ұлы жүздің жүрішінде. Өздері еділ байымыз десе керек, білмейді кейінгісі бізді мүлде. Бар болса қалқаманның нәсілдері, оқыған осы өлеңді талаптері. Осында кеп тосқан Олжай бәкең, Семей Палат облысы тұрған жері. Хан Шыңғыс деген тауда тұрмыз бізде. Егер де іздесеңдер сонан ізде. Тобықтыда Құнанбай қажы десе, басты кісі біледі орта жүзде.